Я боковые судьи. Каптан Доктор Эшлер, я сон мен. Рубей Джакаева, вы знаете, он сам в прошлом боец, сам чувствует все удушения, все нокауты прошел. Я сон мен, мене шинши, кези сумзге, кельбжеттік, мене экранның мене қаз бер жағында тұрған қырғызстандық спортшы, бұл лақабаты Ағаю, мене ол Өзбекстанның спортшымен қазір ортаға шығып келе жатыр. Енді өзіңіз таныстырып өтсеңіз, бұл 94 келі, 93 келідегі спортшыларымыз, иә. До 93 килограмм, полвес, видим, бойцы уже покрепче, уже повыше. Это вот Мамасрей Мактыбек в селекшене уже выступал, помните, выиграл нокаутом бойца. Вот это бой с узбекским бойцом. Узбекистан, да, спорт, все это... Раджаба Музафар, да, он гран-при Беркуте в Чечне участвовал, как наши бойцы, знаете, участвовал. Выиграл там два боя, третий, к сожалению, проиграл, ну, его уже включили, он является первым номером Узбекистана. От Салмакта. Да. Раджава Музафар. Тоже ударник такой, тоже. Я был контролем, я говорю, ты турецкий джакс. Мамасрей Мактыбек, член сборной Кыргызстана по боксу. Ну, попытался на лицензию, не смог, к сожалению, взять. И сейчас вот перешел в ММА. Полностью рассветит сил, ударная техника очень сильно поставлена. Был спортшы жасы 24-те, Мактыбектің ағайы, Кыргызстан спортшы қазір Ош қаласында заңгерлік білім, заңгер бұл қазір оқуын оқып жатыр, заңгерлікте болашақта заңгер болам деген арманы да бар. Оқудан бөлек спортпен айналысады мені осындай. Осындай мықты спортшылар бар кезде Қырғызстанның да талай жетістігі жетеді ғой. Это восходящая звезда Кыргызстана, можно сказать так сейчас. Міне бұл арада енді көрдіңіздер, мына ақ қолғап киіп жүрген бұл Қырғызстанның спортшысы. Мына көк қолғақ киіп тұрған мына сол жағымыздағы бұл Өзбекстан спортшысы Раджабов Музафар. Музафар. Амасалиев Мақтыбек. Амасалиев Мақтыбек бауырымыз. Мы этот бой тоже хотели увидеть, этот файт-карте, когда был засален состав пар. Там был очень интересный этот бой. Обои ударники, обои видно, что только будут вперед идти. О! О! Мене болды мене. Правый боковой. Ол мен, қазір мен Өзбек спортшысын кішігірім ұйқыға жіберді десек те болады. Тяжелый нокаут. Провел Мамасалиев Мақтыбек. Смотрите, тяжелый нокаут. Получтяжелый вес. Я хадр. Мене, мына жерден қайталаудан тағы бір көретін боламыз. Повтор, вот, правый сбоку. Мене, иә. Анық көрінді. Боксерский. Я өзің боксшы екен видно, да, видно. Пайдаланады. Он мастер спорта. Кейде бір спортшылар болады ғой, бокспен айналысады, бірақ жаңағыдай аяқпен теуіп күресіп жатады. Өзінің негізгі несі бокс екен ұмытып қалып жатады мысалы. Дәрігерлердің қарауы үстінде. Мысалы енді осы арада бір сұрақ қойғым келіп отыр. Өздеріңіз ресей жаққа өнер көрсетіп қайттыңыздар ғой мысалы. Былтыр бардыңыздар, биыл да бардыңыздар. Бауырларымызды Болгарияға да жіберіп сөйтіп жатырсыздар мысалы. Осы жастарға қалай өнер, қалай болып жатыр қазақстан? Да, хорошо провели, да, этот мы вызывали в России уже, мы хорошо соревнования проводили, но мы туда стараемся лучше вывозить, ну, которые, там тоже, когда обсуждение идет, мы, например, просим Армана Успанова, чтобы поехал, они говорят, нет, пускай приедет, другой приедет, видишь, тоже уже знает уже известных бойцов, тоже не хотят у себя рейтинг портить. И вот такое обсуждение, у нас переговоры идут, мы хотим такого бойца, они хотят другого. Ну, так все хорошо идет. Вот съездили в Сочи недавно, тоже провели, там Ансан Хусаинов, Адиль Боранбаев съездили. Холодец, холодец. А нет, они это неудачно выступили, даже это же они не первый состав же, знаете. Пригласили только их и всех бойцов выбрали. Они после первого, когда мы сенсацию провели в Сочи, когда мы уже были в прошлом году, после этого они уже старались выбирать. Да, Арман Оспанов. Хантураев Мурат показали, хорошо знаем. Вот ему хочу тоже большое спасибо сказать, что он с рождения берет детей и представьте. А мы уже, ну, а мы уже взрослые же профессионалы, уже везде, обкатываем везде пробуем. А он с нуля, это сколько трудов, сколько нервов, сколько тренировок. Солардың бәрін қазір жаттықтырып, сондай кішкентай кезінен бастап. Бегнар бауырымызға үлкен мақтанышпен мақтанатын нәрселер көп екенін міне бүгін естіп жатырмыз. Құттықтаймыз бауырымызды да. Жай айтып отқан жоқ, бұларда Асхат деген үлкен ағалары осындай жақсы тілектер білдіріп отыр. Мы его всегда приглашаем на турниры, даже у него же нет взрослых, чтоб, ребята, он сам говорит, я вот доведу до взрослых, и уже вы дальше уже будете тащить, вы уже такая промоутская организация, которая любит, где только не выступаете, поэтому вот, большое спасибо от души. Парень, который вот от души, не как некоторые, есть такие люди, которые, знаете, ни себе, ни людям, он именно хочет, чтобы казахстанский флаг поднимался, чтобы
Дұрыс, мені енді ортаға 6-шы жұп шығуда. Салих Хасанов, Тәжікстан, оның қарсыласы Қырғызстаннан келіп отыр. Мықтыбаев Мамасалиев. Бұл ағайу деп аталады. Бұл ағайудың соққылары өте жойқын келетін. Осыған дейінгі жаңағы кездесулерін көріп жүрміз. Тек мына ауыр әдіс емес, бұның соққысы ауыр. Қырғызстандық Мықтыбаев Мықтыбектің. Салих Хасанов Перс, Тәжікстаннан келген, Душанбе қаласынан. Команда Touch Fighter. Жасы 25-те, бойы 1.80. Оның қарсыласы Мықтыбек Ағайу Мамасалиев, Қырғызстан Ош қаласынан. Міне, жас күш командасының атынан шығуда. Бұның жасы 22-те, бойы 1.85. Қазір күні бұл жаңағы Мықтыбекті айтатын болсақ, Қырғызстандағы Ош қаласында заңгер бөлімінде заң несін оқып жатыр, студент. 4-ші курста бітіруде, қазір уақытында, бос уақытында осы міне осындай спортпен айналысады. Қазір осындай бір жағынан заңгер, екінші жағынан осы мына спортта қатар алып жүрген жігіттердің бірі. Міне өзінің мықтылығын талай жерде көрген біз бұл бауырымыздың да. Енді бүгін қалай болады екен? Қазір енді Тәжікстандық, өзіңіз айтқандай, Тәжікстандықта бұлар мына Мықтыбек Мамасалиева, вы помните, полутяжелый вес, до 93 кг вес. Мамасалиева, вы селекшене видели, как он тяжело нокаутировал узбекского файтера в селекшене в третьем. И вот здесь тоже мы его пригласили, чтобы он тоже сказал, я готов побиться. К сожалению, здесь бойца Алаш Прайда нету, здесь кыргызский, таджикский боец. Включился у нас этот, снялся Халышбек Саркабаев, помните? У него по семейной связи бабушка умерла, и поэтому включили эту пару, посмотреть их на бойцов. Мы же селекшен, смотрим еще в дальнейшем, как боец. И именно мы его пригласили. И его соперник нам очень хвалил, наш этот... Наш друг, наш партнер из Таджикистана, Ахтам Хакиров. Этот парень только приехал с Португалии, выиграл 3 боя досрочно в любителях по ММА. Перс. И он очень его хвалил, и вот мы хотели этот бой посмотреть. Халай, это был из этого круга. Да-да-да, его базу, его с Португалии выступил. Он чемпион Европы стал по боевому самбо в Португалии. По виду международного турнира по ММА «Стальное сердце» в России, Магнитогорск был. Перс Таджикистана. Ну, а Хрыска бойца, знаете, он база, боксер, мастер спорта, член сборной Кыргызстана по боксу. Был, сейчас перешел в смешанное наборство. Я бұның сойқындар жақыл жойқын, ағайуды білеміз. Бұл Мықтыбек бауырымыз бүгін бірінші рет емес. Осымен осыған дейінгі де жаңағындай кездесулер өткізген, талай кездесулер. Соның басым көпшілігін бір соққымен шешіп кеткен. Бір соққымен. Көрермен, құрметті көрермен. Прошлый раз селекшен, знаете, у него был лучший нокаут вечера. Когда он нокаутировал узбекского бойца, он еще перед ним упал, помните? И вот представьте, он чистый ударник, именно у него руки 100% хорошо поставлены. Член сборной Кыргызстана 2-3 года был на Олимпиаду, к сожалению, лицензию не взял. И вот теперь перешел в смешанное наборство. Видите, чем лучше смешанное наборство? Если не добился, ну, Олимпиады больших в любительском спорте, а смешанное наборство, он готов, у него осталась сила адреналина, болды. И он перешел. Мені астына соққы жасап, көрдіңіздер, құрметті көрермен, жаңа айтқанымдай, Мықтыбек бір соққымен мені талдырып тастады, былайша айтқан кезде қарсыласын. Таким же ударом, помните, Федор Емельяненко проиграл Дэн Хендерсону? Да, да. Снизу удар, помните, точно. Астынан. Мені мына жерде мені талып қалды, талып жатыр. Айттым ғой, бұл ағайудың соққылары бұл жойқын келеді. Мені. Тяжелый нокаут. Негізі мына ағайымен мен оның қарсыластарына бір әңгіме айтып сөз айтқым келіп отыр. Негізі ағайымен шығар кезде кішкене ойланып шықсаңыздар деп. Өйткені бұл арада бұның сойқысын бапкерлердің де айтуға. Тәжікская команда была в шоке, я после этого общался, они сами его не узнали, как так он столько выиграл. Он считался лидером команды, как капитан команды, и так упал. Жерде жатып болса, что значит смешанное наборство? Бұларда соққы алатындай түкте болған жоқ сияқты болған негізінде. Да, как будто бы. Нормально, он хорошо начал, перс видели, а он точно руками попал в челюсть. Ән, әлі өзін-өзіз келе алмауда, сонымен, әні, көрдіңіздер ғой, шатқалақтап, әні, аяғынан тұра алмай жүр, аяғы кішкене басуда қиындап. Очень были расстроены, таджикская команда. Во главе с президентом их федерации Ахтамом Хакировым, часто вот когда таджикский бойцов привозит. И вот он расстроился, что такой боец. Он далеко его видел, в нем видел потенциал. И вот. Бірақ енді тәжік спортшына әлі біраз дайындық керек, бәрібір де көрініп тұр. Бұлар да әлі шик екені, өйткені бұл 8 бұрыш. 8 бұрыш болғанда да бұл Алаш Прайдтың жасап отырған үлкен жарыстардың бірі. Бұларға тек мықтылар ғана шығатынын, жаңағыдай тек мықтылардың ғана жеңетінін өздері көздерімен көріп отыр.
Бұдан кейін келген кезде енді дайындықпен келетін шығар деп ойлаймыз енді. Оларды ағаюды білеміз. Жылаймын мен, что они спасибо. Мені қараңыздар, мені қандай соққы жасалғанын қазір көріңіздер. Мені бірақ соққы мені. Осы астына тиген соққы. Сол соққының өзі жетіп атыр. Көрдіңіздер ғой, құрметті көрермен, бұның соққыларының қандай жойқын екенін. Ағаюдың.